Дандайсыма, қарағым, иіле біл, ешкім тұтқа болмаған дүние бұл. Өмірде ешбір адамның жамандығы жауапсыз, жақсылығы сауапсыз қалмайды. Сондықтан жақсылық жасасаң да өзіңе, жамандық жасасаң да өзіңе. Адамның түбіне жететін көрмеу емес, көре алмау. Ақыл – алтын сандық, адамына қарай ашылар. Жаны күймеген адам жанашырлықтың не екенін білмейді. Сабырға жетер дос жоқ, ынтымаққа жетер күш жоқ, тыныштыққа жетер бақыт жоқ, денсаулыққа жетер байлық жоқ. Бай сөйлесе, мақұлшы көп, кедей сөйлесе, ақылшы көп. Кемшілігін мойнына алмаған келешегін ойына да алмайды. Жақсының шарапаты жаныңның жарақатын емдейді. Жігітті жылы сөз емес, қатты сын ширатады. Алғыр жігіт ақылына қарай іс қылар, олақ жігіт оңай жұмысты күш қылар. Ақылды ісіне сенеді, ақымақ күшіне сенеді, әңгүдік түсіне сенеді. Ақылды көндім десе, ақымақ жеңдім дейді. Басқа түссе, байтал жорға болады. Кәріден иман кетсе, жастан ұят кетеді. Әр әйелде болады мың сан қылық, қылықтың ең жаманы – жасандылық. Жақсы әйелдің баласы да күтулі, жұмысы да бітулі. Тексіздер төрге шыққанда, тектінің басын доп қылады. Білімсізге билік тисе, білімдіні жоқ қылады. Пейілі тар күншіл адам байыса да тоймай, жарымай жүреді, өйткені оның ындыны аш. Бүгінде дүниенің бәрін адам болам дегендер емес, құдай болам дегендер бүлдіруде. Адамдық аяқ асты болмасын.